Қорғаныс министрлігінде елімізде тіркелген шетелдік әскери аташелермен кездесу өтті. Жиында қорғаныс өнеркәсібі кешенін дамыту мәселесі талқыланды. Әскери аташелер отандық сарбаздардың оқу-жаттығуларына жоғарғы баға беріп, Қазақстанның қарулы күштерінің қарқынды дамып келе жатқандығын алға тартты. Кездесу барысында мамыр айында Астанада өтетін Кодекс 2014 үшінші қару-жарақ пен әскери техникалық көрмесіне дайындық жұмыстары да сөз болды. Халықаралық шараға қазірдің өзінде әлемнің 15 мемлекет Нен 115 компания өкілдері қатысуға өтінім берді. Көрмеде әлемдік өндірушілер авиация қару-жарағын, зымыранға қарсы қорғаныс жүйелерін, құрлық және әскери теңіз күштерінің құралдарын ұсынатын болады. Мы уделяем приоритетное внимание. Қазіргі уақытта қорғаныс министрлігі елімізде өндірісті дамытуға басымдық беріп отыр. Біз Airbus, Eurocopter сияқты ірі әскери техника өндіруші компаниялармен ынтымақтастық орнатып, Европалық және Түркия компанияларымен бірлескен кәсіпорындар құрылды. Испаниялық әріптестерімізбен бірлесіп, радиолокациялық құралды жасаймыз. Осылайша Қазақстан қорғаныс министрлігі әскерді қажетті құрал-жабдықпен жарақтандыруға үлкен мән беріп отыр.